Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біз бүгін адамның хромосомасының құрылысымен танысамыз. Сонымен хромосома деген терминді кім енгізді деп ойлайсыңдар? Хромосома деген терминді ең бірінші ғылымға Валдеер деген кісі енгізген болатын. Қане фамилиясын жазып қояйық балар. Валдеер. Хромосома деген терминді осы кісі енгізген. Негізі хромосома дегеніміз не? Хромосома дегеніміз бұл гендерді тасымалдайтын және тұқым қуалау қасиеттерін анықтайтын органоидтар. Осыларды хромосома дейміз. А хромосома қайда болады? Хромосома ядроның ішінде болады. А хромосоманың бір бөлігін біз ген деп атаймыз. Сонда хромосома бұл ядрода болатын, гендерді тасымалдайтын және организмдердегі жасушалардағы тұқым қуалау қасиеттерін анықтайтын органоидтар. Былайша айтқан кезде хромосома дегеніміз нәруізбен байланысқан ДНК молекуласы. Былай жазайық. Нәруізбен байланысқан ДНК молекуласы. Енді хромосомаларға біз алдымыздағы тақтадағы суретке қарайық, хромосоманың құрылысы берілген. Енді біз қарап отырсақ, міне, біз нені көріп тұрмыз? Хромосоманың суретін көріп тұрмыз. Хромосоманың дәл ортасында алғашқы керме центромера болады. Міне, центромера. Бұны хромосоманың алғашқы кермесі деп атайды. Көріп тұрсыңдар. Ал мынау ұзын иықтары, ал үшінші, төртінші ұзын иықтары, үшінші қысқа иықтары, ал мынау тұрған шиыршықталған нәрсе ол хроматида деп аталады. Ал енді хромосоманы басқаша бейнелейтін болсақ, міне центромерасы, оны теңде екі бөлікке бөліп тұр, мынау иіндері деп аталады, ал ұштары теломера деп аталады. Бұл хромосоманың құрылысы балар. Ал енді хромосоманың өзіне келек. Хромосомалардағы мынау тұрған сары, сонымен не дедік? Центромера дедік. Міне, қарандаш балар, центромера. Осы центромераның орналасуына қарай, біз хромосоманың бірнеше типтермен біз бүгін танысамыз. Бірінші, метацентрлі хромосома. Қараңдар, метацентрлі хромосомада центромера хромосоманы теңде иыққа бөліп тұр. Сондықтан метацентрлі хромосоманы тең иықты хромосома деп атай. Ал екіншіге қарайық, екінші центромера ортасында тұр, ал центромера ортасында тұр, бір ұшы сәл кішілеу болып тұр. Көріп тұрсыңдар ма? Сонда иықтары тең болмай тұр. Бұндай хромосомаларды субметацентрлі хромосома дейміз. Ал енді үшінші хромосоманың түрі акроцентрлі хромосома. Акроцентрлі хромосомада центромерасы міне көрініп тұр. Бір иығы міне ұзын болып тұр, ал бір иығы өте қысқа. Бұны акроцентрлі хромосома дейді. Ал төртінші типті хромосома телоцентрлі хромосома дейді. Ал телоцентрлі хромосомада центромера міне центромераны көріп тұрсыңдар ғой, бір ұшында ғана орналасады, бір ұшында. Сондықтан бұл хромосомаларды телоцентрлі хромосома деп атайды. Тіпті біз балалар, біз өткен сабақтарда 9-шы сыныптарда біз кариотип деген терминді өткеміз. Естеріңде бар ма? Кариотип. Енді соны біз қайталап көрейікші. Кариотип дегеніміз не? Кариотип дегеніміз бір түрге жататын организмдердегі сомалық жасушаларының хромосомаларының нақты санымен, оның құрылысымен, генетикалық құрамымен сипатталатын диплоидты жиынтықты біз кариотип деп атаймыз. Былайша айтқан кезде, қысқаша айтқан кезде, хромосомалардың жиынтығы кариотип. Диплоидты жиынтық, осыны біз кариотип деп атаймыз. Енді адамда хромосома екі түрлі болады. Адамда хромосома балалар неше түрлі болады екен? Екі түрлі. Бос орынға жазайық. Міне хромосома екі түрлі болады. Біреуі бұл соматикалық хромосома, немесе аутосомдық.
Сонда бірінші қандай хромосома болды балар? Соматикалық немесе аутосомдық хромосома. А екінші типі ол жыныстық хромосома. Жыныстық хромосома. Аутосома дегеніміз не? Аутосома дегеніміз адамда. Адамда. Бізде 46 хромосома бар, е? Оның бізде 44 аутосома. Сонда аутосома дегеніміз не? Аутосома дегеніміз ер адамдарда, әйел адамдарда. Бірдей болатын хромосома да аутосома дейді. Және екеуі жыныстық хромосома болады. X және Y. Түсінікті ғой. Сонда 44 хромосоманың 46 хромосома, бізде дене хромосомасы қанша? 46 хромосома. 46 хромосоманың 44-ті аутосома. Екеуі, мына екеуі жыныстық хромосома. Жыныстық хромосома. Түсініңдер ғой, сонда адамда 46 хромосоманың 44 аутосома, екеуі жыныстық хромосома. Сонда адамда хромосома екі түрлі. Бірінші сомалық немесе аутосомалық хромосомалар, екінші жыныстық хромосома. Жыныстық хромосома жынысты анықтайды балар. Жынысты анықтайды. Мысал үшін 23 гаплоидты жиынтық, 46 диплоидты жиынтық. 46 қандай жиынтық балар? Дене хромосомаларындағы диплоидты жиынтық. Ал 23 ол жыныс жасушаларындағы гаплоидты жиынтық. Сперматозоидта, жұмыртқа жасушасында 23 гаплоидты жиынтық болады балар. Естеріңде болсын. Ол 23-тің 22-сі аутосома, біреуі жыныстық хромосома. Түсінікті ғой. Егер де жыныстық хромосомада жыныстық хромосома XX болатын болса, бұл қыз бала дүниеге келеді. X немесе Y болатын болса, ол ұл бала дүниеге келеді. Сонда сперматозоидтан 23 хромосома, жұмыртқа жасушасында 23 хромосома, қосылған кезде 44 және 2 жыныстық хромосома болады. X, Y болатын болса, ұл бала, X немесе X болатын болса, ол қыз бала дүниеге келеді. Сонда жыныстық хромосомалар жынысты анықтайды деген сөз. Міне балар, біз бүгін адамның хромосомасымен таныстық, хромосоманың құрылымымен таныстық, хромосоманың центромерасына байланысты типтермен таныстық. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.